Саламатсыздар ма, құрметті студенттер. Бүгінгі 17-ші дәрісіміз диплом жұмысы. Алдыңғы дәрістеріміздің жалғасы болып есептеледі. Жоспар бойынша мынадай сұрақтарға тоқталатын боламыз. Диплом жұмысты қорғауға ұсыну тәртібі, диплом жұмысын қорғау тәртібі және диплом жұмысын сақтау тәртібі. Диплом жұмысын қорғауға ұсыну тәртібі. Жалпы дипломдық жұмыс алдын ала қорғаудан өту үшін шығарушы кафедраға тапсырылады. Дипломдық жұмысты алдын ала қорғау кафедраның ашық отырысында студенттердің және міндетті түрде ғылыми жетекшілердің қатысуымен және қажет бола қалған жағдайда ғылыми консультанттардың қатысуымен өткізіледі. Алдын ала қорғау кафедра отырысының хаттамасымен рәсімделеді. Алдын ала қорғаудан ойдағыдай өткен, қойылған талаптарға сәйкес рәсімделген, аяқталған дипломдық жұмыс ғылыми консультант пен студенттің қолы қойылып, ғылыми жетекшіге ұсынылады. Ғылыми жетекші диплом жұмысына жазбаша сын пікір жазады. Осы материалдардың негізінде кафедра меңгерушісі диплом жұмысына нақты соңғы тұжырымын шығарады да, оны титул бетіне жазады. Шығарушы кафедраның қорғауға ұсынған диплом жұмысы пікір жазу үшін факультет деканына жіберіледі. Шығарушы кафедра меңгерушісінің өндіріс және ғылыми ұйымдардың мамандары арасынан ұсынған пікір жазушылардың тізімі ректордың бұйрығымен бекітіледі. Пікір жазушылар ретінде басқа жоғарғы оқу орындарының профессорлар, доценттер, оқытушылары қарастырылады. Пікір жазушылардың базалық жоғарғы білімі болуы тиіс, немесе қорғалатын диплом жұмысының профиліне сәйкес ғылыми атағы, ғылыми немесе академиялық дәрежесі болуы тиіс. Пікір жазушы диплом жұмысына жазбаша пікірін ұсыну қажет. Онда тақырыптың өзектілігі, жаңашылдығы және практикалық маңыздылығы тақырыптың маманның кәсіби даярлығына берілген ғылыми академиялық дәрежесімен берілген біліктілігіне сәйкестігі, жүргізілген зерттеудің дербестігі, қорытынды мен ұсыныстардың барлығы, мәселелердің шешілу және зерттеудің аяқталу дәрежесі көрсетіледі. Ғылыми жетекші қорғауға жіберген, бірақ пікір жазушының F, яғни қанағаттанарлықсыз деп бағалаған диплом жұмысы жалпы жағдаймен қорғалады. Факультет деканы, шығарушы кафедраның меңгерушісі мен диплом жазушы студентті жазылған пікірмен қорғауға бір күн қалғанда таныстырады. Диплом жұмысын пікірі және сын пікірімен қоса мемлекеттік аттестациялау комиссиясына қорғауға жібереді. Диплом жұмысын қорғау студенттік қалауы бойынша қазақша немесе орыс тілдерінде жүргізіледі. Студент кафедраның ұсынысымен диплом жұмысының қорғауда таныстырылып, және шетел тілінде сұрақтар қоюға болатын шетел тіліндегі қысқаша мазмұнын тапсырады. Дипломдық жұмысты қорғауда электрондық қорларды мультимедиалық тұсаукесер ретінде тұтас техникалық қаражат базасында және ақпарат қатынас саласында жетістікте пайдалануда жүзеге асыруға болады. Диплом жұмысын қорғау тәртібі. Диплом жұмысын қорғау тәртібі білім беру саласындағы орталық атқарушы органдары бекіткен білім алушылардың үлгеріміне ағымдық, аралық және мемлекеттік қорытынды аттестация жүргізу ережесімен анықталады. Диплом жұмысын қорғау мемлекеттік аттестациялық комиссия мүшелерінің жартысынан кем емес мүшелерінің қатысуымен ашық отырысында өткізіледі. Диплом жұмысын қорғау студенттердің шығарушы кафедра оқытушыларының қатысуымен бұқаралық түрде ұйымдастырылады. Қорғауға ғылыми жетекшілер шақырылады, сонымен қатар дипломдық зерттеулер жүргізілген ұйымдардың өкілдері және басқа да ынталы тұлғалар қарастырылады. Бір диплом жұмысын қорғаудың ұзақтығы ереже бойынша бір студентке 30 минуттан аспау қажет. Диплом жұмысын қорғау барысында студент мемлекеттік аттестациялық комиссияның және қатысушылардың алдында
15 минуттан кем емес уақыт аралығында баяндама жасап қорғайды. Диплом жұмысын талқылауға барлық қатысушылар сұрақ немесе сөз сөйлеу түрінде қатысады. Талқылаудан кейін комиссия хатшысы сын пікір және пікірді оқып таныстырады. Яғни ғылыми жетекшісі бар болса, қатысып отырған жағдайда өзі сөз сөйлейді. Сын пікір немесе пікірдегі эксперттердің барлығында студент дәлелді түсіндірмелер береді. Диплом жұмысын қорғау қорытындысы бойынша балдық рейтингтік әріптік жүйемен баға қойылады. Бағалауда студенттің теориялық деңгейі, ғылыми және практикалық дайындығы, ғылыми жетекшінің пікірі және сын пікір берушінің бағасы назарға алынады. Диплом жұмысын қорғаудың қорытындысы әр студент бойынша мемлекеттік аттестациялау комиссиясының отырысының хаттамасымен рәсімделеді және өткізу күнінде хабарланады. Диплом жұмысын жазбаған немесе берілген уақытты тапсырмаған білім алушы университеттен шығарылып, келесі жылы диплом жұмысын тапсыруына құқық беріледі. Мемлекеттік аттестациялық комиссия бұл жағдайда білім алушыға сол дипломдық жұмыспен қайта қорғауға жіберілетінін немесе жіберілмейтіндігін немесе оның жаңа тақырып даярлау керек екендігін шешеді. Бұл туралы мемлекеттік аттестациялау комиссиясының мәжіліс хаттамасына жазады. Қайта қорғауға жіберуді білім ұйымының жетекшісі бұйрығымен рәсімделеді. Диплом жұмысын дәлелді себептермен қорғауға келе алмаған білім алушы мемлекеттік аттестациялық комиссия төрағасының атына өтініш жазады. Дәлелді себепті растайтын құжат тапсырады. Мемлекеттік аттестациялық комиссия төрағасының рұқсатымен диплом жұмысын мемлекеттік аттестациялық комиссия мәжілісінің басқа күні қорғайды. Дипломдық жұмыс және оның нәтижесі білім алушымен академиялық деңгейде иемдену немесе диплом берілетін сәйкес мамандық бойынша біліктілігін арттыру үшін мемлекеттік аттестациялық комиссия алдында қорғауға міндетті болып табылады. Диплом жұмысын сақтау тәртібі. Диплом жұмысы қорғалып біткен соң, бітіруші кафедралар мен оқу орнының мұрағатына тізімдемемен кафедра меңгерушісімен бекітіліп беріледі. Диплом жұмысының оқу орнының мұрағатында 5 жыл сақталады. Бұл мерзім біткен соң, диплом жұмысы ректор бұйрығымен құрылған комиссия актісімен алынып тасталынады. Оқу әдістемелік көмек көрсету, конкурсқа қатысу, өндіріске енгізу үшін оқу жұмысы бойынша проректордың рұқсатымен диплом жұмысының көшірмесі мүдделі жаққа беріледі. Жалпы осы уақытқа дейін біз диплом жұмысы туралы айтып келдік. Диплом жұмысы ол жоғарғы оқу орнындағы соңғы әрі қорытынды жұмысыңыз болып есептеледі. Сіздің жылдар бойы алған біліміңіздің нәтижесі. Сол себептен де бұл мәселеге аса жауапкершілікпен тыңғылықты іздеу жұмыстарын жүргізу арқылы атсалысу керек. Диплом жұмысы ол сіздің еңбегіңіз былай айтқанда. Сіздің басты бұл жерде көмекшіңіз болатын жетекші және кітапхана болу керек. Тақырыбыңызды алғаннан кейін жетекшіңізбен бірге жоспар құрып, тапсырмаларды алуыңыз керек. Жоспарды мынадай тәртіп болу керек. Яғни біріншіден кіріспе болу керек. Кіріспенің ішінде тақырыптың өзектілігі, жұмыстың мақсат міндеттері, жұмыстың теориялық әдіснамалық немістері, зерттеудің әдістері, жұмыстың теориялық практикалық маңызы, яғни нәтижелерді, жаңалықтарды қай жерде пайдалануға болатындығы жазылады. Жалпы кіріспенің көлемі 3 беттей болу керек. Негізгі бөлім ол тараулардан тұру қажет. Жалпы негізінен 3 тарау алған тиімді. Бұл әрине жаңағыдай дипломдық жұмыстың тапсырмасына байланысты. Одан кейінгі бөлім қорытынды бөлім. Қорытынды аты айтып тұрғандай, ол диплом жұмысының түйіні, ашқан жаңалығыңызды, нәтижелерді барынша қысқа әрі нұсқа етіп жазып шығу қажет. Жұмыстың жалпы көлемін негізінен кафедра бекітеді. Соңында жазған жұмысыңыз
белгілеген межеге жетпей қалмас үшін жазу ретінде жақсылап сұрап алуыңыз қажет. Жұмысты жалпы негізі жетекшіңізбен әр қашан бөлісіп тексертіп отырғаныңыз дұрыс. Сондықтан жетекші толықтай бекіткеннен кейін диплом жұмысын қорғауға беріледі және пікір сын пікірлер жазылуы қажет. Бекіту сұрақтары. Диплом жұмысты қандай тәртіппен қорғауға ұсынады? Диплом жұмысын жазбаған немесе берілген уақытта тапсырмаған білім алушыға қандай шара қолданылады? Диплом жұмысын қорғауға қанша уақыт беріледі? Қолданылған әдебиеттер.